Не болып қалды Қонжық, кімге ұрып жатсың? Сен біреуді көріпсің ба? Қайсы? Бұл кім тағы? Видео қайда? Не тұр ғой? Кешіріңіздер, бұл өте біртүрлі бастау болды. Баршаңызға сәлем, ютуб, сіздермен бірге мен НУРА. Достар, бүгінгі видеода мен өзімнің итім жайлы айтқым келеді. Себебі ол 12 жасқа толды. Яғни ол біздің үйді 12 жыл бойы қорғап келеді. Шыны керек, бұған біреулер сенбеуі мүмкін. Себебі көпшілік иттер 2 жылдан соң өліп қалатын. Негізі бұл видеоны 1 жыл бұрын түсіргім келген. Бірақ еш сәті түспеді. Ендеше видеоны көп созбай бастаймыз. Менің итімнің аты Қонжық. Не үшін Қонжық деп қойды десеңіздер, менің тәтем итімнің күшік кезінде құлағы мен құйрығын кесіп тастаған. Содан кейін оның түрі аюдың қонжығына ұқсаған соң Қонжық деп атап кеткен. Біздің Қонжық ұрғаш ит болатын. Бірақ оған қарамастан ол біздің көшенің иттер арасында атаман болды. Ей, қане ужин дайындап қойыңдар. Және де біздің үйге келген әр адам біздің итімізден өте қатты қорқатын. Сенің итің теспей ме? Жоқ, теспейді, қорқпа құрсын. Шын ба? Шын деймін, теспейді ғой. Біздің итке сенбейсің бе, не омай. Және де біздің Қонжықпен қатысты өте көп оқиға бар. Ол әрине 4-ші сынып оқып жүрген кезде болды. Сол кезде біз әр кеш сайын Қонжықты босататынбыз. Және ол ештеңені білдірмейге келетін. Тек қоқыс шашқаны болмаса. Бірақ бір күні ол бізден алшақтау көрші үйдің баласына шабады. Оның артынан қуып тіпті оның шортигінен тістіп жыртып тастады. Әрине бұл оқиғадан кейін біз Қонжықты біраз уақыт босатпадық. Және ол да қателігін түсінген секілді. Жаңа айтып кеткендей, Қонжық ұрғаш ит болса да өте мықты болатын. Мысалы, бір күні біздің үйге келген үлкен денелі ақ түсті ит кіріп кетті. Қонжық бұл кезде оның үлкен денесіне қарамастан оның құлағын Тоқтай тұр. НУРА, сен бүгін чөті көп балалардың психикасына әсер ететін заттар айтып кеттің ғой. Жарайды, Қонжық оның құлағын сыпайы түрде бір күнге сұрап алды. Әрине содан кейін ол ит біздің үйге ешқашан келмеді. Қазір Қонжық қартайды десем болады. Және бұрынғыдай емес. Өмірінің қызығы азайғандай. Сіздер де өз үй жануарларыңызды ұмытпаңыздар. Уақытылы тамағын беріп, уақытылы көңіл бөліп тұрыңыздар. Себебі ол да сіздің отбасыңыздың мүшесіндей тірі жан. Достар, егер менің итім жайлы видеомның 2-ші бөлімі шықсын десеңіздер, видеоға 100 лайк жинайық. Достар, сіздердің қолдарыңыздан келеді. Пікірге өзіңіздің итіңіз жайлы айта кетіңіз. Ал бүгінгі видео аяқталды. Кешіріңіз егер аз болып қалса. Сіздермен болған мен НУРА. Ал бай гоу.